Саламатсыз ба окуучулар. Улуу данышпан акын Абай Кунанбаев өзүңө сен өзүңдү алып чыгар. Эмгегиң мен акылың эки жактап деген. Окуучулар, өзүңүзгө деген сенимдүүлүк ар дайым жогору болуу үчүн үнөмү эмгектенип отуруңуздар деген. Сабактын такырыбы бөлүнгүчтүктүн негизги касиети. Математика бизнесинин. Сабактын максаты көбейтиндинин берилген натурал санга бөлүнгүчтүгүн талдоо, косундунун жана айрымдын берилген натурал санга бөлүнгүчтүгүн талдоо. Көбейтиндинин бөлүнгүчтүгү тапшырма 25.14 көбейтиндисинин 7ге бөлүнгүчтүгүн аныктайык. Мында 14 сан 7ге бөлүнгөндүктөн 25.14'ün көбейтиндиси де 7ге бөлүнөт. Яғни көбейтиндинин бөлүнгүчтүгү Егер көбейткіштердің біреуі берілген санға бөлінсе, онда көбейтінді сол санға бөлінеді. Мысалы, 98 көбейтіндісінің 15-ке бөлінгіштігін анықтайық. Мұнда 90 15-ке бөлінеді, яғни 98-нің көбейтіндісі де 15-ке бөлінеді, нәтижесінде 48 шығады. Оқушылар, Енді оқулықпен жұмыс жасайық. Алдамұрат оқулығы математика бизнесінде бірінші бөлім бойынша 201-ші есеп шығара қойыңыздар. Жаңағы мысалға қарап. Көбейтіндінің бөлінгіштік қасиетін қолданып. Я оқушылар тексере қойыңыздар. Мұнда 35 7-ге бөлінгендіктен 35 пен 18-нің көбейтіндісі де 7-ге бөлініп 90 шығып тұр. 48 12-ге бөлінгендіктен 48 пен 13-тің көбейтіндісі де 12-ге бөлініп 52 шығады. Үшінші мысалда 99 шығады. Яғни көбейтіндінің бөлінгіштік қасиеті егер көбейткіштердің біреуі берілген санға бөлінсе, онда көбейтінді де сол санға бөлінеді. Екен. Енді қосындының бөлінгіштігін қарайық. 32 мен 56 сандарының қосындысының 8-ге бөлінгіштігін анықтайық. 32 мен 56 қосылғыштардың әрқайсысы 8-ге бөлінетіндіктен 32 мен 56 қосындысы да 8-ге бөлінеді. Осыдан қандай қорытынды шығара аламыз? Қосындының бөлінгіштігі, егер қосылғыштардың әрқайсысы жеке-жеке берілген санға бөлінсе, онда қосынды сол санға бөлінеді. Мына тапсырманы ауызша орындай алыңыздар, оқушылар. 32 мен 4-тің қосындысы 4-ге бөлінетіндігін тексеріңіздер 66 мен 30-ның қосындысын 6-ға бөлінетіндігін 21 мен 49 қосындысының 7-ге бөлінетіндігін тексере аласыздар. Қосындының бөлінгіштік қасиетін пайдаланыңыздар. Әрбір қосылғыш жеке-жеке берілген санға бөлінетін болғандықтан нәтижесінде 9, 16, 10 сандары шығып отыр. Яғни, егер қосылғыштардың әрқайсысы жеке-жеке берілген санға бөлінсе, онда қосынды да сол санға бөлінеді. Осы мысалға қарап, оқулықпен жұмыстанайық. Алдамұратова оқулығы математика бизнесінің бірінші бөлім бойынша 206-шы есеп. Қосындының бөлінгіштік қасиетін қолданамыз. Я оқушылар шешімін қарай қойыңыздар. Тексере қояйық. Біріншісінде нәтижесінде 8, екіншісінде 11, үшіншісінде 11, төртіншісінде 7 шыққан екен. Әрбір есепте қосылғыштардың әрқайсысы берілген санға бөлініп тұр. Айырманың бөлінгіштігі. Тапсырма 115 пен 60-тың айырмасын 13-ке бөлінгіштігін анықтайық. Онда азайғышта азайтқышта 13-ке бөлінетіндіктен
165 000 айырмастан мәнінде 13-ке бөледі. Қортында егер азайғышты азайтқышта берілген санға жеке-жеке бөлінсе, онда айырма да сол санға бөлінеді. Енді оқулықтан 211-ші есеп шығара ойыңызды. Астында үлгі көрсетілген, яғни айырманың бөлінгіштік қасиетін қолданасыз. Егер азайғышты азайтқышта берілген санға жеке-жеке бөлінсе, онда айырма да сол санға бөлінетіндігін тексересіздер. Я оқушылар, біріншісінде 9x алынған 3y шығады, екіншісінде 9m алынған 3n. Бәрекелді оқушылар. Енді үйге тапсырма алайық. Осы оқулықтан Алдамбратова математика 5-сыныптың 1-бөлім бойынша 203